Жегім келіп тұр. Бекон жүр. Көп көп рахмет, жаным. Ой. Қыздармен Art Silk Way деген гончарная студияға келдік. Одан кейін тағы тойлаймыз. Естелік болып қалсын. Осындай құмыраларды жасаймыз. Негізінде архив үшін келдік. Және тамақ жеуден бөлек кішкене бір естелік болсын, приятное с полезным. Қыздарды күтіп отырмын. Қыздарым, өкінішке орай, не пунктуальные девочки. Не осы. Мына жерде қанша ақша жатыр? Достар, жаңа iPhone немесе ақшалай сыйлық, яғни төрт адамға 500 мың теңге деген едім. Әркім өз таңдауын жасаған, бірақ мен сіздердің ешқайсыңызды ренжітпеймін. Сол үшін ойынға қатысамын деген жандар болса, менің осы Инстаграм парақшама жазыңыздар. Доставка келді. Қазір бірге ашып көрейік, ішінде не бар екенін. Бірінші көзге түскен маска және де коробкада, әрине, Зеленскийдің наборы келіпті, алты штук парфюм. Қазір бірге unpacking жасаймыз. Ал, достар, бәріміз бірге unpacking жасайық. Хит болып жатқан осы Зеленскийға тапсырыс бердім. Специально наборына тапсырыс бердім. Неге десеңіздер, өзіме қай иіс ұнайтынын біліп алу үшін. Оригинал ма деген сұрақтар келеді. Обязательно оригинал. Мен өзіме оригинал нәрсе емес деп ешқашан алмаймын, потому что я уважаю свое тело деп па, я уважаю себя дегендей. Көріп тұрғандарыңыздай, парфюмнің иісі уже мына жаққа келіп жатыр. Қай иіс ұнағанын потом өзім айта жатамын и қандай аромат қандай екенін айтып беремін. Привет. Бүгін погода күшті болып тұр. Менің настроением де күшті. Мына жақта қабан. Мен еще сіздерге айтуды ұмытып кетіппін. Помните, менің Дайсоным менен барған адамдарға 10% скидка береді. Инстаграм тастап кетемін, жазыңыздар. Бағасы өте тиімді. Эфирге дайынмын, киініп, уже тамаққа бара жатырмын. Осы күндері тамақ ішпей жүрмін. Негізі кеше де ішкен жоқпын, алдыңғы күні де ішкен жоқпын тамақты. Білмеймін, аппетит болмай жүр ма или чего, не знаю, не знаю. Денсаулығыма байланысты тамақ ішпей жүрмін негізі. Бүгін барып тағы ішкім келіп тұрған жоқ. Бүгін барып қинап ішемін деп отырмын, өйткені асқазаным құртылады тамақ ішпейтін болсам. Дала ауа райы керемет болып тұр, прям көктем шығып, қалай саға, көктем шығып тұр, прям күшті болып. Ой.